Бір көргенде бұл ғимарат баспанағы емес, қыраусыз қалған сарайға ұқсайды. Бірақ бұл қираған нысанда бір отбасы паналап отыр. Қылауға шақ тұрған үйдің қабырғалары күн санап үгітіліп түсуде. Үйді жөндемек түгілі бұл жанұя күнделікті тамағын әрең табуда. Мұның бәрі құлап, мұның бәрі қирап жатыр. Отырсымыз мынау, күйеуім жатсы мынау, жағдайым мүшкіл. Ал отбасының отағасы жылдың басында инфаркт алып, аяқ-қолы істемей төсекке таңылған. Осылайша жанұяның әкесі бала-шағасына көмектесе алмай шарасыз күйде қалды. Отағасы сырқатына байланысты жәрдемақы алады. Алайда ол дәрі-дәрмекке жұмсала деген. Былтыр бүкіл жанұя болып жаңа ғимараттың іргетасын қалаған болатын. Алайда қаржы тапшылығы бұл тірлікті де тоқтатып қойды. Үйдің құрылысын ары қарай жалғастыру үшін отбасыға материалдық көмек керек. Бес балалы анамын, көп балалы. Күйім осындай жеке істермен айналысып жүр, осындай жағдай болды. Басымызда баспана да жоқ. Аудандық Нұр Отанға бардым. Облыстық Нұр Отанға бардым көмек сұрап. Облыстық Нұр Отан осы ауыл әкімшілігіне жіберді, осындай көмек көрсетілсін, осындай адам бар екен деп. Ол кісілер үй береміз деді, үйден бірақ ауылдың несі әкімшілігі атқа жасады. Ал бүген ауылының әкімі бұл отбасының жағдайынан толық хабардар екен. Сүйте тұра, өздерінің тарапынан көмек көрсете алмайтындарын айтуда. Олардың өздерде көмектесетін демеушілерге ғана үміт артады екен. Бірақ бұл жағы қашан болары әзірге белгісіз. Ақшалай деген кезде, ақшалай деп өде берсек, бізде ондай, біздің бюджетімізде ондай не қаралмаған. Әпеттеке спонсорларға өтініш жасағанбыз. Спонсорлар өде берді. Спонсорлар енді ақшалай бере ме, шөппен бере ме, жоқ, дақылдармен бере ме, құдай қаласа оның барлығы осы беріледі деген сендеміз. Ауыл әкімшілігі көмек көрсететін демеушілерді іздеп жүргенде, бүкіл бір отбасының баспанасы қирап, қайғылы жағдайға апармаса жарар еді. Өткені апатты үйдің қабырғалары күн санап қирап барады. Лаура Нақызы, Ильдар Жүнісханов, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.